Қалғарың қалай? Ya Камила ханым, бәрі жақсы, бізде армысыздар, қазақ елі. Бүгін мен сөйлеп бастаймын, өйткені Еділдің көңіл күйі жоқ. Олжас пен екеуі жаңа соғысып жатқанын мен түсінбедім. Не болған екеуіне? Мен айта қояйыншы, қайырлы күн баршаларыңызға. Я Олжас пен Еділ, мына эфир басталмас бұрын, я төбелесіп қалды. Төбелесе жазады. Неліктен десеңіздер, енді екеуі бір-бірімен пікір таласады ғой, және Олжас енді Еділдің анасынан балағат сөз айтқандықтан Еділ ашуланып кетті. Мәссаған, оң қалай болғаны? Мен тыныштық па сендердікі? Айтпақшы, құрметті көрермен, қазір НТК арнасының тікелей эфирінде қайда-қайда деп жеп жатқан көрермендер бар шығар. Кішігірім ақаулықтар болып жатыр, біраздан кейін қосыламыз НТК арнасының тікелей эфирінде, сондықтан тек қана YouTube-тан қарап жатыр деп әңгіме айтыңдар. Бұл енді қатысушылар енді жартысы жаңағы үйренді деп келсе, жартысы мен бұл жаққа үйлену үшін келмегенмін деп әңгіме айтады. Демек жаңағы көрермен үшін келді, сондықтан соған байланысты жаңағы сөз айта ма деген сияқты ескертулер ғой. Ал айта ғой. Assalamualaikum баршаңызға қайырлы күн. Негізі я тамаша көңіл күймен басталған, бірақ жаңа орнымыздан тұрып жатқан кезде көкірегін жапсай, иіс шығып жатыр деген сияқтан да бір түрлі әңгімелерді айтады да кішкентай балалардың ше. И содан кейін ол бір ғана емес, ол бірнеше, негізі барлығы біледі ғой бұл жерде, андай бір орынсыз әзілдері бар да, қатты бір көңілге алып қалатындай. Содан кейін өзіне де айтқам, еркек пен қыздың айырмашылығы көкіректегі жүнде деп. И сосын мен айттым. Содан кейін ода жоқ, менде бар деп солай пікірталас басталып кетті. И содан кейін кішкене сөзге келіп қалдық негізі. НТК арнасының тікелей эфиріне шықтық, және сен не жайлы әңгіме айттың жаңағы? Не дедің, Олжас? Жоқ, мен негізінде бірінші рет естідім еркек пен қыздың айырмашылығы сол ғана екенін. Кешірім сұраймын әрине. Бірақ Еділге айтамын да, Еділге айтамын да, шақпыз алдында мен YouTube-та саған айттым, кішкене салмақты болшы деп. Әзілдерің шынымен де кейде шеттен тыс артық кетеді да, одан кейін сосын орыс естіп жүресің, сөз естисің. Бағана менен де сөз естіп қалдың мысалға, иә, эфир сыртында. Шынымен де артық кетіп қаласың, Еділ. Мүмкін кішкене жиналу керек шығар деп ойлаймын. Ер азаматсыңдар ғой, салмақты болсын, бір біріңе үлгі болсаңдаршы. Жоқ, Шах мырза, андай ғой, көп байқасаңыздар, мен барынша негізі сабырмен шешуге тырысамын барлық жерде. Ешқандай артық әңгіме айтқым келмейді да, Еділмен именно ұрысқым келмейді менше. Ағам, інім деп негізі сыйласамыз ғой, бірақ енді уже андай несіне жеттік, әдімі қызыл жанды да, и одан кейін бір әңгіме айту керек болды да, ол керек болғаннан кейін мен соны айттым. И содан кейін бұл жігіт көтере алмай қалып тұр ғой соны. Оф, Еділ-ау, Еділ-ау. Не істейміз, Еділ, енді 4 сағат үндемей отырамыз ба? Жоқ, ассалаумағалейкум. Жоқ, көңіл күйі бәрі жақсы ғой. Негізі алдында да мен бір Олжасқа пікір айтсам, ағасы хабарласқан маған. Мен бірақ ағасына дұрыстап түсіндіріп айтқанмын. Алдында да өзіміз бір кішігірім айттым, мен Олжас мынаяқта негізі маған жағынсың ғой, бірақ енді кішігірім мынаяқта қатысушыларда кішкене ағаның ірі басқару, інінің реті тасқару дейді ғой. Мысалы біз әлекелерді, олжайкелерді оның алдында тұрып боғауыз айтпақ тұры сыйлап братан деп жүреміз ғой. Мына жақта енді ол көкіректегі деп ол ненің эфирдің кішкене мәдениетін құртып отыр, этикесі етікін. Оны негізі Олжас айтпасаң, мен сен ораза айында кешірім сұраймын, егер артық не істесем. Просто бірақ Чимкентский болған сайын шешеден боқтағандарым бір Чимкенттің бір өзінің несі бар ғой, бала андай сөзі бар ғой. Бірақ енді ол қазір кенжеде сөйлейтінін білемін, түлкі басын несі балалар қазір сөйлейтін болады. Жоқ, енді Чимкенттің деп айтпай қойсам, тоқтаса мен дақан айтып алайыншы. Иә, ол сөйледі ғой. Сен жаңағыдай бір әдет, осылардың бір әдеті бар да, типа бір нито сөйлеп қалса соны туып өскен өңіріне әңгіме айту деген қаншалықты дұрыс деймін да, Еділ басын нормально бастап келіп отырсың да, бересіне жасына жетсе. Сен неге дұрыс айтпай отырсың? Айқайламай сөйлеші, бір жылдамай. Сен айқайлап отырсың. Бір жылдай бермеші шал. Сен бір жылдап отырсың, шал, өзің нормально сөйле. Нормально сөйле. Сен өзің нормально сөйле бірінші. Мен сөйлеймін, нормально сөйлемеймін. Не болды саған, атылғың келіп отыр ма? Не болды? Алдына Нұрланға, ей, деп қойып едің ғой, чотам. Чотам демей қойшы, өзіңе бір көкірегіңді үйтіп кермей ақ қойшы. Кереме, не болды? Емен нормально сөйлеп отырсың, басына дұрыстап бастадың ба? Дұрыстап аяқта сөзіңді. Аяқтаймын сөзім, сен немене? Өңіріне тиісудің қажеті жоқ оның. Қойшы кенже, сөзім жоқ, сен Нұрланға бүйтіп соң болды, сен бүйтіп өмір. Қай жерде қалай жүргеніңді? Қалай не қалай жүрмін мен, конкретін по факт қойып бер маған. Сүмірейіп жүргеніңді көрдік. Кіммен сүмірейіп, кіммен сүмірейдің? Бүйтпей ақ қой, микрофонды ал, жігіт болсаң. Қыз болсаң қоя бер. Енді жігіт болсаң мен сен құсап сағласып отыра бермеймін мына жерде. Сабырмен айтып жатырмын, бірақ та айтатын болсаң айт, болды, мен сағласпаймын сенімен. Болды, енді сен провокацияға мен шақырып жатсың ғой, өзің кіріп жатсың ғой.
Sen ikimiz диалог болып отыр. Мен олжас қайттым алдына, ағасы хабарласа, мен айттым, ағалық пен кешірім сұраймын. Бірақ енді пікір болған соң өзіміздің пікір болады, ашшы пікір болады, әртүрлі пікір болады, дұрыс па? Олжасқа да алдында да біз кіммен, Жалынхан мен де бір тамақ ішетін жерге айттым, мен қатысушылардың көзінше кішігірім сила, болғауыз көп айтасың, көп енді балалық пен еркелейсің ағалына. Бірақ енді біз әлекелерге арғашында үлкенді құрметте. Бағанаға айтып отырмын. Бағанаға Шымкенттің сөзін маған өйтіп көп қоса берме деп мен сені істеп отырмын. Дұрыс шағын айтып. Бұл жерде сен айтып жатсың ғой, мен әбекеңдерді, ол жекеңдерді іштеңе деп айтпаймын деген сияқты. Ол кісілердің саған деген сыйластығы бар да, ал сенің маған деген сыйластығың жоқ. Себебі мына жерде байқаған шығарсыңдар, көп қатысушылар, көп қатысушылардың алдында мені всегда түсіреді. Ағалық болып мені көтерген кез болмаған, негізі всегда төмен түсіреді. Сен сонда Мадина мен 12 кім, несіне сен, несіне Мадина мен 12 кім жинап алдың, соған ренжисің бе? Жоқ, мысалы осындай әңгімелерді айтады. Жоқ, сондайға ренжисің ба? Онда мелшіқа отырайық енді, Олжас. Ұят емес пе енді, қарашы енді, Олжас. Маған типа Мадина мен қайшы. Сен Еділ, әр біреу, әр кімнің қанша оқырманы бар екенін жаттап жүресің бе? Біз мен мысалы білмейді екен 12 кім оқырманы бар екен. Еркелетіп айтамыз ғой. Мен оған мысалы боғауыз сөз айтпаймын Олжасқа, дұрыс па? Бүкіл қатысушылардың көзінше, ей сен бірдеңке дейді. Маған телефонның өзімен звондаған кезде, бе братан, чего там, немене звезда алмау деп мысалы сөйлейсің ғой, дұрыс па? Ассалаумалейкум мысалы, алеке қалайсыз деп. Просто мәдениет деген болу керек. Білемін сен енді. Мен сен бүкіл өлкені тиіспей қойым, бірақ оның қолданатын жері болады, қолданбайтын жері болады. Бағана бірдеңке жүн деп отырсың ғой, этика, эстетика, қаншама бағдарлама НТК арнасын түсіріп отырсын. Никогда кішкене бағдарламада мәдени сөйлегенді қалаймын. Мәдени сөйлеу жағынан сен маған әңгіме айтпай қойсаң болады, Еділ, жаңа ғана кімге, кенжеге не деп, не боқ бірдеңе деп айтып отырсың ғой. Енді қыстырма, боқ деген қазақта сөз бар. Ана жүннен, жүн деген бар ма бір жерде, айтшы мысал. Жүн деген сөз бар. Ондай да сөз бар. Екеуі де жалпы этикаға жатпайды. Иә. Жоқ, жалпы негізі иә. Шынымен де мен де ашуға ерік беріп кеттім ол жерде. Солай айтып қойғанымды да мойындым мен, бірақ бұл жігіттің бүйтіп андай несіне, анасына тіл тигізген жоқпын. Бізде енді ұрысқан кезде өзі автоматически кетіп қалады, шеше деген сияқты ше. Сол нәрсені қатты жүрегіне қабылдап тұрды ол. И ол жерде одан да бөлек негізі біраз боғауыздар болды. Бұл жерде өзін сүт қылып алып шығып тұр ғой, ештеңе деп айтқан жоқпын деген сияқты. Барлығы естісіз ғой, біраз жерге жеткізіп тұрады негізі. Мен сол кезде ештеңе деген жоқпын. Негізі жүректерің нәзік болып тұр ғой жалпы, иә. Енді ұрыспаңдар енді, кенже, Еділ, ұрыспаңдар енді. Мынақта қыздар үйтіп ұрыспайды, сендер үйтіп ұрысқандарың қате болды жалпы. Негізі Шах мырза бұл темадан кішкене ауытқысақ, өйткені кішкене лас болып кетті. Одан кейін мына жерде айтқым келіп отқаны, таныстық алаңы емес, ғашықтар алаңы деп айтамыз ба жалпы, қалай болады? Мысалы, иә. Өйткені кеше Дастан Лараға ғашық болды, бүгін басқа біреуге ғашық болып жүр ма? Жалпы енді көп қой ондай мысалдар. Бізде кім Азиза, кімге Әділге ғашық деген сияқты көп қой. Негізі айтсаң айта бересің, мықты құлпынай бар деген сияқты. Ғашық деген сөздің кішкене қадірін кетіріп жатсың ау, кішкене бір симпатия деген сөз бар негізі. Ғашық деген әңгіме болған жоқ. Менде бір көзім шалып қалғаны бар. Дастанның бір үміт оты пайда болды ма Дастанда, бірдеңе болып жатыр негізі. Кеше мысалға YouTube несінде бір құндыз бір әзілдеді ғой, по-моему. Соны бір үміт ретінде қабылдап қалды ма Дастан, құндыздың айналасынан шықпай жүргендей бір негізі құндыздың айналасында кім жүргенін Жанғали байқайды ғой енді басқа. Негізі сендер байқайсыңдар, неге почему-то мен байқамаймын. Оны жалғыз мен емес, мына жерде бәрі байқаған шығар оны. Біз байқаған жоқпыз. Байқадық. Байқаған адамдар бар екен. А, сен де байқадың. Иә, байқадық. Камила ханым, біз YouTube сұхбатта отырған болатынбыз және құндыз айтқан болатын, иә, Дастандай жігіттерді біз ұнатып қаламыз және олардың батылдығы жоқ, біз сезімімізді білдіреміз дегеннен кейін Дастан дұрты қойшы деді бүйтіп кәдімгідей. Содан кейін біз эфирге кірмес бұрын мына жерде билеп кішкене көңіл көтереміз ғой. Құндыздың алдына беріп билегені міне. Тұмар, жақсы билейсің негізі. Жоқ, неге биледім? Өйткені маған оған менің биім ұнамайды ғой. Мен әтей істеп жатырмын да, ботаға да тура сөйтемін негізінде. Мен ботаға мен бір биім ұнамайды ғой, соны әтей саған істеймін ғой. Тура сондай болды негізінде. Білмеймін, негізі Құндызға ерекше келдің деп жатқаным ғой жалпы. Білмеймін енді, сендер мен байқамаған нәрсені сендер байқайды екенсіңдер постоянно. Жоқ енді сендердің бір-бірлеріңді бір-бірлеріңе қоса берулерің не ауру, қашан қоясың? Бір кішкене мен бұндай дүниені соңғы рет қашан, мысалы бала бақшада жүрген кезде, міне жених и невеста, теле-теле тесто деп кәдімгі бір-бірімізді мазақтап, біз оған жылап, кәдімгі жоқ, мен ол қызды ұнатпаймын деп жүретін едік. Сол кішкене бала бақша естеріңе түсіп кетті ғой деймін. Бала бақша дегендей де келіп тұр Шах мырза, бірақ енді өз басымнан өткеннен кейін кішкене айтып жатқанмын ғой. Мен Дастанға да айтқанмын. Сенің басыңнан кім? Аружанға деген ғашықтық өтті ма, не болды?
Жок, ондай эмес, энди кичкене таналыкка жагылып калат деген әңгімелер болды ғой, Шах мырза. Энди мен өзіңді мойындамай өткіздім және мен қазір, ау? Энди бір аружанды ұнатып кәдімгі бір романтикалық нелер болды ма? Сезімдер болды ма? Жоқ, ондай эмес, энди бұларда да ондай болып отқан жоқ қой. Абылай қазір сен симпатия ғана отыр. Мен де симпатия үшін айтып отырмын. Басына өткеннен кейін ол қатесе. Қате деген. Сондықтан енді ол қателікті жасамаңдар болды. Оны талқылаудың не қажеті бар? Дастан. Жігіт ретінде осы бар ғой. Егер өзіңе өзің 1 грамм сыйластығың қалса, бұл студияда бір қызды ұнатасың ба? Жоқ. Ну, айтсам болады. Болды, ары қарай айтпай-ақ қой. Жоқ па? Болды. Егер я болып шығатын болса, онда жігітке жауап бересің ғой. Жігітке жоқ. Бол. Басқа бар ма сұрақтар? Одан басқа оны бетіп сағышса созудың қажеті қанша деймін де. Енді кішкене бұл жерде бар ғой. Жарайды, дастанды бір біреуге ғашық болып қалды дегенге сенетінде яқы. Өйткені бұл жігіт ғашық болып қалу емес. Бұл жігіт кәдімгі көрген қыздардың барлығына қызығады. Әлі сондай жаста. Сондықтан үміткері келсе, үміткерге қызығушылығы ерекше оянып, кәдімгідей бір танысып бастай ма деген үмітім бар. Менің бар ғой бір күдігім бар. Осы Нұрлан біреуге жалпы бір ұнатумен, ғашықтықпен, бір жылулықпен жалпы қарауы мүмкін бе сенің ойынша, Камил? Жалпы бар ма ондай ықтималдық алғашқы 80 жылда? Білмеймін, Шақ мырза. Ортаға алайық, сұрайық өзінен. Сүйтейікші. Әйтеуір қашан қарасам Айбектің қасында Байсеркеге барады, жаңағы үйтеді бүйтеді. Әйтеуір ана Айбек екеуінің ортақ бір нелері бар, хоббилері. Қалған адамдардың қасында табылу деген. Бірақ жаңағы өздерінің өмірі жоқ па, бір қызығушылықтар, ояну мүмкін бе, оқытушылығым бұған ерекше. Иә, қалған адамның қасында болғанда Байсерке мен жақта ғой. Жоқ, білмеймін, әйтеуір қашан кірсем Айбектің тікелей эфирінде үнемі сен жүресің, әйтеуір сол. А, алдында үміткерін апарып тастағанбыз, сол кезде енді кішкене қымызға той болғаннан мен өзім апарып алып келгем. Көмек қолын созғам ғой. Ал не ол қымыздан масая ма не? Жоқ, шаршап тұрмын деген ғой енді. Содан кейін енді көмектестім ғой енді саған, Айбек. Үйтпе, басың бүйтпеші маған. Біз сенімен ұрысуға дайындалып отыр кәдімгідей. Бізде уже автомат қой, автомат түрде. Жоқ, маған таныстық қызық. Жалпы сен жаңағы сұрақ, сен жалпы біреуді ұнату, бір сезімің ашылу, бір жылуың, бір жібуің, мә, қандай күшті қыз деп айтуың мүмкін бе алғашқы 80 жылда? 80 жылдық па? Негізі 79 жылдықта бола ма деп ойлап тұрам. Былай ғой, мен де баяғыдан айтып кеттім ғой, мен көрем адамға ұнату, ғашықтық дегенде мен бірден аша салмаймын. Жүріп, егер осы қыз мен болашағым болады дегенде бірақ көрсем. Бірақ ойланамын да. Алғашқы 80 жылда деп тұр ғой саған. Сол бірақ ойланамын да, неге бір көрген кезде қызылшы қойған қызға баспен кетіп қала бермейсің қайта деп. Болашақ бар болсын, жоқ болсын деген сияқты. Ой, жоспар қандай? Біз қызға әуелі жаңағы үйленеміз, содан кейін барып ғашық боламыз, сондай ма жоспар? Енді бір сезім пайда болашақта үміт күткеннен кейін барып мен үйленуге сөз саламын ғой. Сенің болашағың бар жоқ екенін ол қызбен қайдан білесің сен? Көріп келген емессің. Таныстық барсың. Қайдан білесің ол таныстық барсың? Ғашық болмасаң. Мен таныстық барсаң сөйлесесің, мінезің сай келе ма, сай келмей ме? Негізі көп. Сенің мінезің ешкіммен сай келмейді ендеше сені ғашық бола алмасаң мысалға. Бар шығар бұл өмірде. Ғашық болу деген оның плюстарымен және минустарымен қабылдау. А сен бір мінсіз, бірде бір минусы жоқ қызды іздеп жүрген сияқтысың. Жоқ, ондай емес. Ондай болмайды ғой. Енді қай ара қатынасқа байланысты айтып тұрғандарыңызды қандай нақты? Барлық ара қатынасқа. Енді барлық ара қатынасқа. Жерде я тұрған барлық ара қатынасқа. Не себепті тоқтағандар бәрін белгілі ғой, мінезге байланысты. Ал көрермендер өздері. Қыздың кіші гірі мынандай қырсықтығынан тоқтап қалып жатыр. Жоқ, олай емес. Көрерменнің өздері де біледі. Осы 5-ші маусымнан бері 6-шы маусымға дейін осы уақыттың Нұрлан осы студияға жар іздеп келген күннен бастап осы күнге дейін міне эталонды таныстық, менде осындай да болуы мүмкін деп айтарлықтай бірдемең бар ма? Сенің қырсықтығыңның кесірінен тоқтап қалмаған кәдімгі бір үлгілі бір мен таныстығымның үлгісін көрсеттім. Мен всегда осы жерде қанша жоқ бар ма, кіммен? Мен екі жақ, бізде андай ғой, мен өзімен өзім қырсығып қалмаймын. Мен маған тиіспесе мен ешқашан ешкімге тиіспеймін. Ал қыздан бүйтіп қырсықты байқаймын, жүре беремін, ескертемін, ескертуге көнбейтін болса, мен айтқанымды тыңдамайтын болса, әрине мен айтамын, ладно, онда өзің біл деп. Қойшы Нұрлан, осы Айнұрмен да ана қыз 2 сағаттан кейін қарым қатынастары тоқтап қалған. Жұптық өмірлерің 2 сағаттан кейін тоқтап қалды ғой. Жай ғана қыздың бір кішігірім ренішінен сен жарайды, мейлі бар, кете бер дедің ғой мысалы. Жай ғана реніш емес ол.
Бул Жангалидин өзү билип туруп, Жангалы сөз. Ал эми жигиттер битип айтайыкчы мисалы, өмүрде кырсыкпайтын, өмүрде кадимги бир өзүнчө болуп калмайтын, эркелемейтин, мүнөз көрсөтпөйтүн кыз алгачкы 100 жылда өмүргө келүү мүмкүн бе? Негизи Шахмырза, жок ондай мүмкүн эмес. Негизи ар адамда мүнөз бар Шахмырза. Биринчи адам гашык болу керек, агашык болсо, одан кийин барып бир-бирин түшүнүп, кырсыкпайды бир-бирине, бәрі жақсы болады. Жоқ, қыздар, айтыңдаршы, енді өздеріңді танисыңдар ғой, жалпы бір өмірі ешқандай, мысалы, ер азаматқа претензиясы болмайтын, қырсықпайтын, ұрыспайтын, ренжімейтін, еркелемейтін, гүл дәметпейтін, сыйлық дәметпейтін, көңіл дәметпейтін, қоңырау шалуды дәметпейтін қыз бар ма бұл ғаламда, айтыңдаршы? Алдағы 100 жылда қызда қылық болмаса өмірден құр қалғаның беді. Сондай бір сөз бар ғой, мысалы, Нұрланды енді қалай үйлендіреміз? Қараш, мысалы, ол айтады, қыз робот болу керек. Мен тәтінесін, тетікшесін басқан кезде сөйлейді мен айтқан сөздерді. Нұрланды білетін сияқты мысалы. Ал тетікшесін басқан кезде үндемей жаңағы в режиме ожидания жүреді. Ол сондай қыз жоқ, мен Нұрланның сылтауын білетін сияқтымын бар ғой. Нұрлан жай ғана қыздардың барлығы жақсы саған келген қыз. Сен жай ғана үйленуге дайын емессің. Жоқ, жарайды, Эльмираны шақырайықшы, содан кейін жаңағы айтамыз бетіне бәрін. Иә, Эльмира, келіңіз. Қош келдіңіз, Эльмира. Қалыңыз қалай? Жақсы, өздеріңіз. Ораза қабыл болсын. Қабыл болсын. Иә, өткен жолы қателеспесем, Эльмира бізге келіп шыға алмай кетті эфирге. Екі рет. Мәссаған кешірім сұраймыз, бірақ енді өзіңіз эфир қарқынын көріп жатсыз ғой. Сол себепті уәде берген едік, бүгін бірінші болып шығады деп, Эльмира. Көңіл-күйіңіз жақсы ма? Жақсы, өздеріңіз. Бірақ өткен жолы шошытқаннан сол әлі тарқаған жоқ ау деймін, көзіңіз біреуден қорқып тұрған сияқты болып тұр. Жоқ. Бәрі жақсы ма? Енді қандай екен біздің? Күшті. Күшті. Бірақ ауыз сөзбен қайыра салады, иә, күшті деп. Енді көп сөйлеме дегеннен кейін қазірден бастап үйреніп жатқаны ғой. Жарайды, енді видеосын көрейік, содан кейін көздерінен сезіп көрейік, қалай болған екен таныстар. Браво! Неше түрлі ракурстан алынған, ұзақ, музыкасы да қандай керемет енді. Мынандай видео шедевр. Мен бүгін ешкімді сынамайын деп шештім бар. Мен сынаймын. Не мынау Нұрлан? Жалғасы болу керек еді негізі бұның. Не болып қапты? Редакторлар оңбағандар көрсетпей қойды, солай ғой. Ондай мен аузынан сөз шыққан жоқ па? Солай шығар. Жоқ, енді екінші, бұл бірінші кездесу де ғой енді. Екінші кездесу болды, біз эфирге шыға алмай қалдық қой. Сол кезде Абылайлар үміткермен шықты. Иә, сол барып біз. Бірақ ол кезде видеоға түскен жоқпыз. Видео түсеміз деген ойлағанбыз енді, бірақ Абылай мен Бану арасында кішкене мәселе болып қалды да. И біз екеуміз қашуға тура келді. Біз кетіп қалдық, өзіміз бөлек жүрдік, сонымен олар өздері мәселесін шешіп кеткен. А камера Абылайда қалды. Жоқ, кейін өзіміз. Бірақ өзім соткама түскенмен жүрген жоқпын. А? Жүрген жоқпын, менде болған бірақ. Нұрлан, бұл жерде сылтау ғой оның барлығы. Саған тек қана осы бір 3 секундтық видео жетет болды оларға. Қайтемін оларға көрсетіп? Керек емес, қатысушылар не көрер, мен не жүргізушілер не маған бәрібір деп келдің ғой. Не мынау видео енді? Мен сол кезде бірінші күн түсірілген видео бұл. Одан кейін... Енді айырмашылығы не, бірінші күн болды ма, 10-шы күн болды ма? Ақталатын нәрсе емес қой. Жоқ, ақталатын жоқ, просто қалай бар, солай айтып отқан ма? Жарайды. Бүгін мен сөз еститін күнім, дайын. Сөз естімей қайтесің енді, қаншама 2 жыл болды ғой сен үшін еңбектеніп жатқанымызға. Ешқандай бір нәтиже жоқ, келген қыздардың барлығы саған ұнамайды. Эльмира ұнайтын шығар енді, қараш, қыз 2 рет эфирге шыға алмай қалды. 2 рет келді, осы жерде кем дегенде 5 сағат отырды, боянды, шашын жасады, көйлегін дайындап алып келді, кіре алмай қалды және бір ауыз сөз қарсы айтқан жоқ, қырсыққан жоқ. Қыздың бойында мүлдем қырсықтық дүниесі жоқ сияқты меніңше. Және саған ұнайды деген сенімдемін енді. Солай ма? Жоқ, қыз жақсы, кәдімгідей қарапайым, бәрі күшті. Иә, біз енді танысып отырып сөйлесіп. Жалпы бір сұрақ қояйыншы, Нұрлан, бәрібір тұшымды әңгіме айтатын түрі жоқ. Видеоны не үшін түсіресіңдер сендер? Біреу біле ме бұл сұраққа жауапты? Біреуің білесің бе? Жанр айғайлаған. Негізі, біз жеке кездескен кезде оны ешкім көрмейді ғой. Халықпен бөлісу үшін не болғанын, қалай өткенін халықта көрсін. Және видеоны көргеннен кейін қандай дүние туындау керек халықта? Жақсы әсер қалай өрбігені.
кездесу барысындағы ситуациялар ғой, мысалы қалай кездесу болды, ол жерде не айтылды, жай ғана екі бір секунд. Содан кейін не? Жалпы мен өзімнің жеке ойым, мынандай, біз енді таныстық болғаннан кейін кездесуді бірінші дәлел ретінде алып келеміз. Кездескенімізде арамызда таныстық болып жатқанын, таныстықтың қалай өрбіп жатқанын және түсірген видеоға жан-жақтан түсірген ракурстарға қарай қыздың эмоциясын, таныстықтың қалай күшті болып жатқанын. Бір жаңадан кино шығады ғой, соның бір кішігірім трейлері болады, сол сияқты болу керек қой. Е, жұртқа қызық болу керек. Солай қызық тұру керек. Және ол қандай әсер қалдырады жұртта? Және ол бір ерекше әсер қалдыру керек. Таныстықтың қалай өрбіп жатқанын, қалай өтіп жатқанын. Негізі мынандай ғой, видеоның аз болған сияқты біреу отыр ма? Аз болған сайын мынандай бір таныстық бір не үшін өткен сияқты ше. Егер ана видеоны кәдімгі мысалы қараңдаршы, сендер мына жаққа келдіңдер, отырдыңдар, әрине мен түсінемін. Сендер өздерің үшін жұлдызсыңдар, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткерісіңдер. Сендерді танымау мүмкін емес болып көрінеді, иә? Бірақ негізі халық сіздерді танымауы да мүмкін. Сен кімсің, бұл кім, неғып отыр, не үшін отыр бұл жерде? Мына Олжас деген бала аты Олжас екен, бірақ ол қандай? Халықтың хабары жоқ сендер жайлы. Және бұл видео, бұл кездесулер, бұл әңгімелер ортаға шығып, бұлардың бәрін талқылау не үшін қажет? Сендер пікір таласқан кезде, сендердің ішкі түйсіктерің, ойларың, видео түсірген кезде жаңағы кездесуде қандай адам бола алады екенсің? Мысалы, мына видеоны көрдіңдер, Нұрлан кездесуде қыздың қасында қандай адам екен? Және бұлардың барлығын көргеннен кейін Нұрлан жігіттер үшін қыздар, ал қыздар үшін жігіттер мәссаған. Мына қызбен танысып көру керек екен ғой. Мына қызды тану керек екен ғой. Мынау екен ғой менің кәдімгі болашағым осы жерде отырған деп экран артынан сіздерді танымай, бірақ сендерді танығандай болу керек. Танымай тұрып танығандай болу керек. Түсінесіздер ме? Және мына жерде сіздер таңғаласыздар. Мысалы, қанша қатысушы отыр? Жан, Нұр, Нұрсұлтан, Нұрлан, тағы кім мына жерде? Әбден жаңа күтіп-күтіп сарғайғандардың қатары кім бар тағы да? Жанғали міне жақында, Балназым вообще. Енді не танымайды өйткені сендерді. Ал сендер бір қонаққа келгенде отырасыңдар, сендер мені тануға міндеттісіңдер деп. Нұрлан бұны енді түсінетін күн бір 20 жылдан кейін келетін шығар, бірақ таныстығын. Осы 5-ші, 6-шы маусым бойы ең сұлу, кәдімгідей сұлулардың сұлулары кімге келді десе, Нұрлан дер едім. Үміткерлерінің барлығы әдемі, қарапайым, салмақты қыздар болды, бірақ нәтиже шыққан жоқ. Және сол сұлулардың бірі Эльмира да келіп отыр. Білмеймін, бір алдын ала сезіп отырған сияқтымыз ба? Бұл жақта да бір Нұрланның мәссаған, вау, тағдыр маған осындай қызды жолықтырды-ау деген бір ешқандай эмоциясын көріп отырған жоқпыз. Бірақ сұрайық деген. Сіз жалпы өзіңіз бір танысуға деген ынтаны байқадыңыз ба жігіттің бойынан? Енді эфирді бөлек қойып қойыңыз, эфирге шығуды бөлек қойып қойыңыз. Жалпы бір білесіз ғой, жігіт мысалы танысуға ынталы болған кезде, мәссаған қандай әдемі қыз деген кезде бір жанып ұшып, көктем келгендей бір жеңілдік сезіммен іздеп, сондай бір дегенмен сездіңіз бе Нұрлан тарапынан? Тек қана шындығыңды айтыңыз. Негізі бәрі жақсы болды. Қорқып болыңызшы. Жақсы болса жақсы екен, айтып беріңіз бізге. Жақсы болса жақсы екен, бәлкім біз көрмей отырған шығамыз. Бәлкім Нұрлан жаңағы өмірде жақсы болып, эфирде жалмауыз болғысы жақсы. Сондайды таңдайды. Өмірде иә, бөлек. Ау? Өмірде бөлек адам. Өмірде қандай адам екен? Енді бір ынтасы болды ма мысалы? Бұл жерде бәрі танысуға келіп отырған ғой, иә? Бәрі жаңағы отбасын құрамыз деп келіп отырғандар. Сонда сол сезіне ме жалпы кездесу кезінде? Енді видеоға қарап біз сезбедік мысалы. Мысалға былай. Таңертең оянған кезде, қайырлы таң Эльмира, қалың қалай дейді ма? Жазады. Түсте мысалға, мен эфирге кіріп бара жатырмын, сен қайдасың, не істеп жатсың деген бір қызығушылық. Уақытыңыз болса бүгін мысалы бірге ауыз ашайық. Иә, WhatsApp-пен сөйлесеміз. Әрдайым жазып. Просто мен екі күн жұмыста болып қалдым да, түнде 12-де шығу керек болды. Содан кейін кездесе алған жоқпыз. Сол кезде мысалы түнгі 12-де шыққан кезде аман есен жеттің бе, такси шақырдың ба? Ол нөмірі кім? Нөмірі қандай деп енді бір уайымдайды ғой. Жұмыстан шықтым ба, иә, болады ондай. Жақсы, сосын кездесуге екі рет барып қайттыңыздар, иә? Иә. Түсінгенім бойынша. Қандай әңгіме айттыңыздар? Бір-бірімізді танып білдік десем де болады ма? Қандай екен Нұрлан? Жақсы. Қандай әңгіме айтып берді? Өзінің қалжыңдарын айтып. Қалжыңбас па екен? Қалжыңбас. Сізге ұнай ма қалжыңдары? Ұнады, иә. Қанша уақыт отырдыңыздар?
2-3 saat çar. 2-3 saat? Bilmeyim bırak, точно. Нақты білмейсіз, е? Ну, 10 жарымда үйде болдым ғой. Ал нешеде кездескен едіңіздер? Ауыз ашатын уақытта. А, жақсы, біраз уақыт бірге өткізіпсіздер, е? Үйіңізге дейін шығып салды ма? Я үйден алып кетіп, алып кеп сат. Машалла, мәссаған нұрлан. Ну, бұндай әңгімелер айта алмайды бұл жерде. Неге айтуға болмайды бұндай әңгімелерді? А? Сонда қай жерде айтуға болады бұндай әңгімелерді? Жақсы көрініп қаламын просто деп, ше? Енді. Жақсы көрініп қаламын? Қорқасың ба не одан? Жоқ, қазынып отқан ғой. Сөйтіп үйден алып кетіп, үйіне апарып тастай алады екенсің ғой сен қызды. Иә, жақын тұрамыз ғой бір-бірімізге. А, жақын. Иә. Жоқ, негізі былай енді бір-бірімізге сөйлескенде қалжыңдарым өтеді. Сол жағына күшті. И мына жерде бірінші осы кездесіп келді ғой Үміткер. Мхм. Сырласуға кафесіне отқан кезде бір қызықтар болған. Тағы да оразан қалып болсын. Ай, қандай қызықтар болды? Біз отырмыз енді. Аха. Шай құй деп айтқан ғой маған. Шөлдеп кеттік, шай ішейік деп. Мен шай құйғызып алдым енді. Аха. Ішіп отырып, ішіп отырып бір кезде тұрамын да, аузың берік емес пе деймін. Анау ұмыт кеткен аузын ашып жіберген көріп сол жерде. Ой, бұл шай кеттіңіз ба? Бір стакан шайды ішіп отырып сол жерде. Күлдіртіп-күлдіріп ұмыттырып жіберген ғой сол. Ашып жібердіңіз ба сосын? Жоқ, байқалмай қалды. Байқалмай қалды. Иә, дұрыс байқалмай қалған кезде болады дейді негізі ораза. Сосын бірге аштық бар. Сөйтіп сол жерден кішкене былай сөздер болды енді. Қандай кино жақсы көресің десе, ужастик жақсы көремін, ужастик көргенде қорқамын дейді сондай. Комедия көремін деп. Екеуін бір сұрақ қойып жүрсің. Мен қоясың ба? Негізі, аға, құнды жасыл екен бол, бастай қойыңыз, иә. Бұл таныстықты ұзаққа баратынына мен сенбеймін, өйткені енді Нұрланмен жақсы араласқандықтан Нұрланға қандай қыз керек екенін примерно түсінемін. Осыны айтып берші өтініш. Мә, мен түсіне алмай жүрмін. Нұрланға осы уақытқа дейінгі келген қыздардың барлығы иә бірінен өткен прям хас сұлу қыздар келді ғой негізінде. Азиза болсын, махаббат болсын. Бірақ сіздер өте биязы, сабырлы, байсалды қыздар да бұл кісілер. Ал Нұрланға Нұрланды сүйтетін қыз керек. Еті тірі, пысық және де әзілге жақын қыздар керек. Сол себепте, мысалға, мен оны жігіт ретінде қарастырып жатқанында емес мәселе, жалпы сөйлесу барысында байқаймыз ғой, жаңағы Нұрлан негізі өте ашық жігіт, просто осындай тұйық қыздар келеді да, бұл өз сосын жабылып қалады екі есе қылып. Оған ашық қыз керек, оны да ашатын, бұл оны ашатын, сол себепте келмейді екеу Шахмырза, Камил хан. Мен айта кетсем бола ма, рұқсат болса, иә, негізі құндыз әрқашан да, білмеймін, жігіттерге тиісіп қаласың, өте обида или что, сүйреп жүретін дейтінде Нұрлан бір андай тряпка емес қой, өз ақ еркек қой негізінде, олай қатты, білмеймін, досың дейсің, бірақ айтқаның мен мүлде қолдамаймын. Мейірбеген сүйреп жүретін деген Нұрлан өзің саған келісіп отырсың ба? Сен еркек емессің бе? Нұрлан дегенмен құндыздың пікірімен қосылып жатқан сияқты, демек таныстықты қандай сылтаумен тоқтатады екен, қазір жарнамадан кейін көрейік, алыстамаңыз. Қайтадан оралды құрметті көрермен және жарнамаға дейін Құндыз бір пікір айтқан еді. Нұрланға қажет қыздың болмысы басқаша, өзгеше деп Нұрлан бір келіскендей болды. Сондықтан былай сұрайыншы мен, жалпы қалай ойлайсыз Селмира? Таңдауды дұрыс жасадыңыз ба? Яғни шынымен де Құндыздың пікірімен қосыласыз ба? Бәлкім сіз, мысалы бұл жерде біреу жаман, біреу жақсы деген әңгіме жоқ. Бірақ мен мысалы жаңағы видеоны ортада мысалы бір тұшымды әңгіме айтылмауын қалай мысалы қалай қабылдаймын? Сіздің орныңызда болсам қалай қабылдайтын едім? Енді бәлкім бұл жерде енді бір эфирге шығып кішкене жұлдыз ауруының факторы бар шығар, білмедім. Бірақ бұның барлығы бір немқұрайлық. Өйткені мен сізге айтайын ба, осы бағдарламаны жүргізіп жүргелі 6 маусым болды ғой. Әсіресе осы Нұрланмен бірге жаңағы қатысушы болғаны 2 маусым болды. Егер мысалы қатысушыға бір қыз ұнаса, үміткер қыз ұнаса, ой бой, мына жерде кәдімгі Джеймс Кэмерон кәдімгі сабақ алатын бір видео, кездесуден кездесу, ерекше ынта, әңгіме таусылмайды, мына жерде әңгімемді айта алмай қалдым деп ренжіп, микрофонды лақтырып сөйтеді негізі қатысушылар. Ал егер әңгіме болмаса, қызығушылық болмаса, осылай енді келдім ал, не істейсіңдер, осылай отырмын ал, болды онды, осылай деп. Бәлкім енді сіздің өзіңіз бұны сезіп тұрған жоқсыз ба? Мен енді бәлкім мен дұрыс көрмей тұрған жоқ. Ұзаққа бармайтын ама? Тіпті. Менің ойымша мүлдем. Өзіңіз қалай сезініп тұрсыз? Сезіп тұрмын. Сезіп тұрсыз ба? Және бұл жерде бір ойбай, неге олай болды дейтіндей дүние жоқ қой.
Bu yerde sizden kınağınız da yok yani. Sizden özünüzden bolmasınız, özünüzden tabiqatınız, kanday kızsız, sondaysız. Yani Nurlan'ın köngülü ağıl, janağı oyanbadı deyip, basqa jalpı yer azamattın köngülü mağan oyanbaydı degen şıkkanday kağıda jok koy, dürüst koy. Bul жерде менің үстіне тағы да үстіне қосып айтатын болсам, егер қарапайым қалыпты өмірде Нұрлан сізбен кездесіп танысу мүмкіншілігі бар болса, бәлкім кішкене өзгешерек танысу болатын шығар еді. Бірақ қазір енді Нұрлан жаңағы блогер достарымен жаңағы енді қоршаған ортасы бәрі әсер етеді ғой дегенмен. Сондықтан өзіңіз де сезіп тұрсыз, иә, бұл дүние ұзаққа бармайтын. Сезіп тұрмын. Aşığa engemi bulmağanın, bir ınlatı bulmağanın. Onda kazır ötünüş Nurlan, tanıstıkta toxtat atın bolsan, oybay de bir sıltau sebep, ayğay şu tappay koyup, tek kanı onatpadın de bayda salsan da bolar. Jok, eşkanday sıltau jok. Biz sol kezesudun özüne de bir asılıp, bir tüşümde ayın maytkan jok. Böl, şındıklığa tora giletmizdik, sen de men de bir katı, bir aşılıp, bir kızıqtı ayın onday bolğan jok. Bir tabiqatlarımız bir saykemetsek, konuz aytkan sek, janaday bir Şunmen de osu aşalmadık pa men aşalmadım ba. O yer azamatqa baylanıstı deyip aytdı. Jo, ya men aşalmadım, şunday aytayın. Biraq endi aşalmadım ba, aşqım kelmedi ma? Aşqım, ya, ya, durus. Osay endi. Odan da durus osu boladı. Kim kelmedi ma bolganda men kadindi barınça aşuğa tırsdım men. Söylesip, küldürtip. Men kişkeni kelispeyim. Qatışlar kelisesindir men. Misal mına jerde özlerinin misal birge oturgan qatışlardan arasında tipti jalpı tanıstık ıntası Ömürünün bir janağı grafiğinde en son ornında turgan katsoşların sanı köbeyip ketken sek. Yani bu jaqqa jumısqa gelgende kelet, ümitker gelse, töy, bugün bir josparlarım bar et, mınau men şu kezdesu kerek, video tüsürü kerek degen sekti. Katsoşlar bar dep oylayım, bar mı? Özlerin aytındar. Bugün özlerine özlerin sınşı bolındar, bar mı ondaylar? Bar qoy, sonun biri Nurlan bo otur onda jerde. Anel qalaysın. Jos, şınmen qoy endi Tanıstığa ışkanday ıntan jok, bira kızda aşıp, jaray dendi barınça senin kolunda. Eski taqı tarap birbirine de oluyor. Kızın da özünün prinsipleri olu gerek. Ne üçün, ön demeydi o bir narsa aytsa, ya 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 qosılat, tağı bir narsa aytsa, ya ya deyip qosılat. Neki sizin jalpı özünüzün talaptarınız, oyunuz var mı? Bırak Nurlan'a dəl osınday kız kerek edi qoy. Енді осындай қыз Нұрлан қырсықса болды, бітті. Біздің болашағымыз болмайды деп айтады ғой мысалы. Енді алдында қызы да үндемей отыратын еді ғой, махаббат деген бе еді? Негізі былай ғой, енді адам бір-бірімен танысып жүрген деген мотивация керек қой, бір-біріне көрген кезде ынталанып, давай бүйтейік, сүйтейік деген сияқты. Енді жалпы мотивация берсе, Нұрлан бүйтейік, сүйтейік, сен мені үйден алып кет, мына жаққа бар десе, сен қырсығып тырысып қаласың ғой. Жоқ, маған кім ол үйтіп айтатын маған? Мен алып кетпеймін оны үйінен. Мен білмеймін. Келсін, үйден алып кет деген мотивациялаған жоқ. Маған бұйрық береді деп не дейсің ғой мысалға? Қандай мотивация беру керек саған? Енді бір кезескен кезде бір сөйлесесің, бір қызықты әңгіме болады, сен сөйлесің. Нұрлан, бизнес план мынандай, сенің парақшаңның оқырмандар саны қанша, аха, ахват мынандай екен, кел саған мотивация. Үш рилс түсіреміз, бір пост жасаймыз деген сияқты мотивация ма, сондай ма? Инстаграм ондайға қызықпайды екен. Жоқ, былай ғой, енді шынымды айтсақ екеуміз бір дос ретінде таныстырып жақсы сөйлесе аламыз. Нұрлан, сен не істеп отырсың, айтшы? Енді бір тіпті Инстаграммен қызықпайсың, блогер болу ниетің жоқ, танысу ниетің жоқ. Не ниетпен отырсың? Пікір талас па сенің басты мақсатың бұл жердегі? Бұл жерде енді былай қаншама таныстықтар болып отыр да, мына жерде енді бәріге бірінші таныстықтан үйленіп кетіп отқан жоқ. Енді танысасың, көресің, табиғи қыз келе ма, келмей ма, оны болашақ бар ма, жоқ па, соны зерттейсің ғой, сол сияқты. Бірінші таныстықта үйленген ешкім жоқ. Жалпы мен саған бірдеңе айтайыншы, бірінші таныстықта үйленген адам жер планетасында жоқ шығар, шын айтамын. Егер былай алып қашу немесе дәстүрлердің ықпалымен болмаса, адамдар өз еркімен бірінші таныстықта үйленбейді ешқашан. Сондықтан да бұл сенің айтып отырғаның нонсенс болып естіліп тұр. Яғни қызбен бірінші күні кездесетте сіз маған мотивация беріп отырсыз. Біздің болашағымыз бұлыңғыр. Мен сен танымайсың ол кісіні, не то что болашақ. Сіздің бір сөзіңіз бар да, адам қалың қалай деп көрген кезде 10 секунд па, 7 секундтың ішінде сезет деп ше, бір болашағым бар ма, жоқ па. Сол сияқты енді мен сезе алмадым шынымды айтайын. Содан кейін де осы жақта кішкене бір болашаққа қарап, болашағы болатынын сезеді емес, ол адам ұнады ма, ұнамады ма, соны сезеді. Болашағы болатын 7 секундта барлықтарың немене көріп келесіңдер ма? Балада бір көрген кезде осы қызды көрсең болды, үйленіп. Сізге де мысалы Әлібек сөйтіп бірінші көрген кезде болды, мен саған үйленемін деген. Әлібек маған бірінші жазған кезде мен 2 жыл кездесуге шықпай қойғанмын, айналайын. Бір әңгіме бар еді, бір сондай. 2015-те жазды, 2017-те әрең деген кезде кездескен. Ол тағдыр ол.
Ол саған сенің жанағы сылтауына ыңғайлы келмей қалған. Мен әлбетте алғаш көрген кезде мүлдем ешкім менің бұл кісімен ешқандай бір жолымыз бірге жүру мүмкін емес деп ойлағанмын. Вот Әлбектің ынтасы болып жүрді. А, сенде жоқ ол. А, жоқ, тоқта, қыздан ынта керек болып тұр ғой, иә. Жоқ, енді бұл жүрегің жалау керек. Жігіт жақтан болып тұр, қазір мен жақтан бір айта алмаймын мен бір екеуміз қыз бен жігіт болып жүріп кете аламыз деген сияқты. Сен жалпы қыз бен жігіт болып жүріп кете аласың ба? Эльмира мен емес, жалпы. Әлемде сондай қыз болуы мүмкін бе? Әлемде мүмкіншілік, ықтималдық. Бәлкім керісінше қарастырамыз. Бәлкім сен кәдімгі бұл өмірге үйлену үшін жаралмаған біреу шығарсың. Кім біледі? Бибақ болып өткенге ме? Иә. Бәлкім сен кәдімгі жақсы дос, күшті сыншы, бір бағдарламаларға барып, эксперт болып отыратын жаңағы табиғи талантың бар. Мен қазір 24-тем ғой, андай ғой, 20-30 ай беліп жатқандар бар. Олар сонда ол күнге дейін де бүйтіп жолдар болмай бұйырмағанда олар кінәлі емес қой. Сол сияқты мен қашан бұйыратынын білмеймін. Бірақ таныспады деген ешқандай үкім жоқ қой. Олар танысты, тырысты, бұйырмады, бірақ сен шыл танысуға антаң жоқ қой. Мен осы жерде қанша қызбен танысым? Мен де көмесе бір қадалатын затым сол сыйластықпен андай мінез жағына ғой. Сыйламады. Мінезі жаман. Мен осы күнге дейін дедім. Ал қазір бұл жерде енді біз екеуміз де бір бұл жерден де ыңғайсыз сылтау болып отыр, иә? Мен сіздерге сылтау мен үшін отыр деп ойлаймын, Нұрланды. Жаңа Құндыздың айтқан пікіріне не үшін мән бермедіңіздер деймін да қатысушыларға. Ол айтты ғой, Нұрланды жетектеп отыратын қыз керек деді. Нұрлан иә деді. Сосын айтты, бұған мотивация болатын қыз керек деді. Иә деді. Бұл сөзіңмен не нәптен білдірдің? Құндызды білдірдің ба әлде өткен өміріңде қыздардың біреуіне? Мен сүйреу керек сол. Мен шынжыр салып қойып, мен жоқ, ондай сүйреу айтып тұрған жоқ. Саған мотивация беретін, саған мысалға екеулерінің армандарын бір болатын сондай қыздар өткеніңде болды ғой. Әлде қашан болды? Қайда болды? Құрбың айтып тұрсың ба? Сен неге нормальный сұраққа? Ойбай? Неге қызығып отырсың? Ойбай, мотивацияның енді бір вагонын үйіп төгіп беретін еді ғой. Менің өзімнің жеке таңдауым бар ғой енді мен. Бір сіздер барлықтарыңыз қатысушылар көрермендер осы қыз жақсы екен де жақсы деп айтты ғой. Мүмкін осы үйленеді, біреу үшін үйленіп кетпей мен өзімнің ішімде жеке таңдауым бар. Сен үйленейін деп отырсың ба қазір Эльмира? Сен танысуға ынтаң жоқ, сен түсінесің бе? Бағдарламаның логикасына қарсы келіп тұрсың. Енді бұл жерге мен танысқым келеді, жүрегім бос, уақытым бар. Өтініш, менімен танысуға келіңіз. Біз танысайық деп отырған адамдар жиналу керек. Эльмира, былай жалпы өзіңнің бір апта, екі апта уақытыңды кетіре аласың ба? Бірақ қараты болашақ болады деп айта алмаймын. Мысалы, сол сияқты мысалы, мен де қазір сөзіңмен енді білмеймін. Жоқ, енді айтып тұрмын. Негізі бар ғой, Шах мырза, мен есіме түсті. Нұрланның кезінде бір рет, бірақ рет бір ынтасы болған негізі. Әселге. Әсел деген кім еді? 6-шы маусым басында қыз бетін қайтарды. Мен Азизаны меңзеп отқан. Азиза ма? Онда екі мәрте. Азизадан кейін жүрегі қайтып қалды ма жалпы қыздардан білмеймін. Азизаның артынан тіпті Қарағандыға барған еді ғой, білесіз бе, не кезінде? По пути. Жаңағы қала арасында жаңағы нелер жабық кезде. Иә, карантиннен өтіп. Карантин кезінде. Бірақ екінші мәрте 6-шы маусымның басында есінде ме Әсел деген қатысушы қыз болған бізде? А, қатысушы қыз деп тұрсыздар ғой. Иә. Және ол қатысушы қызға сөз бол деген бүкіл талаптарына қайшы келетін қыз. Яғни ұрсып сөйлейді, бұйрық береді, бұның пікірін елемейді, жалпы бұл бар ма жоқ па, ажырасқан, баласы бар, Нұрлан кәдімгі тең көрмейтін, ей, ар ойнаш бала деп жүретін қыз еді, бірақ оған кәдімгі мына жерде деген айтпаған сөзін айтып, бүйтіп, жоқ негізі. Түсіністік қой сол. Болады екен, иә, Нұрланның өмірінде болыпты. Онда сен кәдімгі өтірік талаптарыңды жаудырмасаңшы мына жерде, сөз айтпайтын анау мен. Эльмира кәдімгі сол сөзді естіді де, ей, мынау тапсырыс бергенде осындай жаңағы талаптарға тапсырыс берді деп, ей, менде бар ғой деп келді. Сонда Нұрландікі қызық, өзі бір қызды қалайды. Айтатыны үшінші қыз, төртінші қыз, бесінші қыз. Мен талаптарын қандай дегенде осы жерде айтатын едім, мен адами қасиетімен адамгершілігін жоғалтпаған деп. Сосын айта кеткем, егер мен өзіме жеке салатын болсам, мен заманауи қыздарға қараймын. Бірақ туған туыстардың бәрін ойлайтын болсам, кішкене маған кішкене орташасын таңдау керек. Сондықтан сенің жарың кімге қарайтын болады? Заманауи дегенді сен қалай түсінесің? Енді сіздер айтып отқан сияқты ондай. Міне мысалға Эльмираға қарашы, қай жері заманауи емес мысалға. Сонда мейкапы жалпы барлығы қазіргі стандарттарға сәйкес келеді. Шашының түсі әдемі, көйлегі өте заманауи, аяқ киіміне қара, ең соңғы үлгідегі заманауи аяқ киім. Не керек саған? Жоқ, осы жерде бәлкім даладан келгенде сәукелесін шешіп келген. Жоқ, бүйтіп айтады, қазақи деген кезде бәрі андай сөйлемейтін, үндемей жүретін, артына еріп жүретін деп бәрі сөйтеді. Заманауи деген қысқа киетін, ашық киінетін, иә? Сөйлеу жағынан. Ажырасқан балалар бар. Сөйлеу жағынан ашық, іш пыстырмайтын, көңілді сондай. Құндыз айта кеткен сияқты. Ол заманауилыққа жатпайды ғой, заманауи деген не ол? Бәрі сөйтіп бөледі екен, оказывается. Сонда не? Сонда үндемей қалған, көп сөйлемейтін, бірақ сәнді киінетін қыздар олар заманауилыққа жатпайды. Онда Эльмира қай ғасырдың өкілі?
Примерно 21-ге ұқсайды деп. 17. Жоқ, бұл жерде енді былай ғой, шаке. Қанша жерден қас, қандай пікір айтқанмен бәрібір екеумізден. Иә, қанша жерден қанша пікір айтқанменен маған осындай сәттер ұнайды. Кәдімгі жаңағы бетіне айтқан кезде, сіз ешкіммен танысқым келмейді ғой негізінде деп. Ай, қалай енді танысқым келетінін дәлелдесем деп тыпыршып отырған Нұрланның түрі ұнайды. Мен егер өзімнің қалауыммен, сіз өзіңіз тоқтатыңыз танысықты. Сен ресми солай қабылдайық. Танысықты сіз тоқтатыңыз, өйткені бұл жерде кәдімгі мен танысықты тоқтаттым деген сайын жігіттің кәдімгі маңдайындағы жұлдыз жарқырай беретін сияқты. Сондықтан былай айтайықшы. Негізі Нұрлан бұл пікірді неге ашық айтты? Өйткені мен бұл әңгімеге алып келдім. Әуелі сіз жауап бердіңіз. Иә, мынаның болашағы жоқ сияқты деп. Сондықтан сіз танысуға келдіңіз. Нұрланды танып келген жоқсыз ғой, қандай екенін көрген жоқсыз. Келдіңіз, таныстыңыз, осындай екен кәдімгі оған енді бір, білмеймін енді бір, Американың жұлдыздарынан іздейміз ау деймін теңін, бірақ енді заманауилықтың нағыз үлгісін көрсететін. Бірақ енді қарапайым қазақтың қызы қажет емес екен бұл қызға. Ал демек, Қазақстанда 9-10 миллион ер азамат бар, маған міне осындай қыз қажет деген. Солардың біреуі міндетті түрде сізді бағалап күтіп отыр деп ойлаймын. Бұл жерде артық әңгіменің қажет жоқ, өтірік сылтаулардың да қажет жоқ. Нұрлан кәдімгі терлік бетті бишара, қызарып кетті сылтау айтам деп. Сондықтан рахмет деп сізді сәттілік тілеп онда жіберек. Егер басқа бір қатысушымен танысуын таңыз болады. Таныс келгеніңе рахмет. Бар ма ондай? Бұл жерде және неге сен үйтіп жасаватсың деп айтуға ешқандай менің ойымша жол жоқ. Өйткені бұл жерде бәрі бірдей, бірден мысалы сырттан танып, танысуға келген жігіт ұнамай шығатын болса, онда басқа жігітті де қарастырып көруге мүмкіндік бар. Бар ма ондай? Ұнтаңыз. Я мүмкін осы жерде. Мен танысуым керек. Нұрлан, бөлмеш сөзді. Сенімен сөйлесіп тұрған жоқсың ба? Мен танысуым керек па? Ау? Мен танысу керекпін ба? Жоқ, егер сонда... Дұрыс. Эльмира мен танысайыншы. Осындай қызды бағаламады ғой дейтін бір ер азамат бар ма бұл? Кенже жаңадан бері үніліп қарап отыр, кенже танысатын шығар, кенженің үміткері жоқ қой. Жарайды, бүйтіп айтайық. Ондай жігіт пайда болатын болса, ондай ынталарың бар болатын болса, бүгін эфирден кейін жаңағы редакцияға кіріп, немесе осы бағдарлама барысында шыдай алмайым айтам десеңдер, келіп айтып кетіңдер. Енді қазір ойбай деп мына жерде кім танысады деп аукцион жасамай қояйық, иә. Эльмира, көп рахмет келгеніңізге. Егер танысу ынтасы пайда болатын жігіт болса, шақырса, келесіз бе? Ойлан көрем. Енді жігітке байланысты ойланыңыз. Дұрыс, ойланыңыз. Рахмет келгеніңізге, шығарып салайық.